Облыстық мерейлі отбасы байқауының женімпаздары мен жүлдегерлері анықталды. Биыл сайысқа қатысуға аймағымыздың аудан қалаларына 164 өтініш келіп түскен. Олардың ішінен елімізге енбегі сіңген, көп балалы ел жұртқа үлгі болатын отбасылар іріктелініп алынды. Жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталып, женімпаз республикалық байқауға жолдама алды. Бәтима Бахриденова Қарқаралы ауданы Тәттімбет ауылының тұрғыны. Бүгінде жасы 70-ден асып отыр. Жұбайы Мағдат қабылып, ауылда механизатор болып еңбек еткен. Бәтима апа жұбайы екеуі 11 баланы тәрбиелеп өсірген. Бұл кісілердің отасқанына 60 жылға жақын уақыт болыпты. Бәтима Бахриденова әр салада абыройлы еңбек етіп, қоғамдық жұмыстарға белсене араласқан екен. Балаларының бірі мұғалім, бірі шаруа қожалығының иесі. Әрқайсысы әр салада еліміздің игілігі үшін қызмет атқаруда. Қабылыптар отбасы облыстық сайыста бірінші орынды жеңіп алды. Еңбектің арқасында біз де жеттік, бізді халқымыз еңбегімізді бағалап, осында шақырғанға біз қуаныштымыз. Біз еңбек жасап, осы балаларымызды адалдыққа, еңбекке тәрбиелеп баулып, түгел баламыз оқу бітіріп, жоғары оқу орындарын бітіріп, өздері еңбектеніп, бәрі әр жерден орын тауып кетті. Бұл сайыс 2014 жылдан өткізіліп келе жатқан ұлттық байқау. Сайысқа 264 отбасыдан өтініш келіп түскен екен. Облысқа келген әр қала әр ауданнан 4 отбасыдан 72 құжаттың ішінен 18-і іріктеп алынды. Шара аясында бұл отбасылардың белгіленген жетістіктері, алған марапаттары мен елімізге жасаған еңбектері ескерілді. Аймақтық іріктеуде үздік атанған отбасыларды марапаттауға Қарағанды облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев те қатысты. Біздің халқымызда отан отбасынан басталады деген сөз бар. Отбасында ұлағатты тәрбие алған баланың болашағы зор, арманы асқақ, мақсаты айқын. Елбасымыз өз тілін, тарихын, мәдениеті мен дәстүрін қадірлей білетін ұлт қана толыққанды болып табылады. Біздің қоғамда дәстүрді сақтаудың маңызды институты отбасы деп ерекше атап көрсетіп кеткен. Жеңімпаз екі отбасыға жартас шипажайына жолдама берілді, және республикалық байқауға құжаттар жіберілді. Республикалық комиссия олардың ішінен біреуін таңдап алады. Ұйымдастырушылар сайысқа қатысушылардың саны жылдағыдан көбейіп келе жатқанын айтады. Облыстағы бүкіл семья, бағар қосылып байқауға қатысқан семьяның бәрі жеңімпаз деп айтуға болады. Комиссияға өте қиын болды деп ойлаймын. Үлкен отырыс болды комиссияда да. Бірінші орында белгіледі, екінші орын және үшінші орындар белгіледі. Байқау барысында бірінші, екінші, үшінші орынға жүлде тағайындалған. Екінші, үшінші орындарға үлкен лед телевизорлар сыйлыққа берілді. Сондай-ақ барлық қатысушыларға дипломдар мен фотоальбом табысталды. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.